Бүгін біздер бизнесмен Аликтің жаңа ойынын ойнайтын боламыз. Я, достар, сондықтан давайте лайктарыңызды міндет түрде басыңыздар. Каналға тіркелмегендер болса, тіркеліңіздер, достар. Давайте төменде подписаться деген қызыл кнопка бар. Сол кнопканы смело басыпсаңдар. Достар, қараңдар, бұл жаңа ойын, яғни көрші сияқты екен, достар. Кеттік ал көреміз, бұл менің жатын бөлмем, бірақ мен бөлмелерімде ешқандай зат жоқ, бұның бәрін үйдің іштерін өзіміз қолымыздан келгенше ремонттауымыз керек, достар. Мына жердің бәрі бос, новый үй, достар. Енді бүгін менің магазинім бар, еще сол магазинге баратын боламыз. Так, мынау енді Эммен, короче, картаны аш деп тұр ғой, да? Окей. Эммен, ой, мына жерде машина сатып алуға болады, мына жақта бизнесмен айналысуға болады, жиһаз алуға болады. Мынау менің үйім. Мына жерден заправка алуға, тамақтануға болады, май ауыстыру керек. Ё-май, анақта телефон аласың, но менің магазиным ау дейін, походу, осы менің магазиным сияқты, мына жақта да әртүрлі тауарлар алуға болады екен, яқта банк бар екен, да, міне, сол жаңызды жазылып тұр, ағылшыншамен, бірақ негізі кейбір интерфейстері орысша, достар, давайте лайктарын басыңдар, но менің машинам ба? Ё-май, так, емен, короче, бізге үйретіп жатыр, достар, мынаның барлығы үйретіп жатыр, үйренген дұрыс, достар. Емен, короче, машинаның состояние, яғни жағдайын қарауға болады. Газ 100% бар екен менде, масла, май 100%, және де ремонт 100% керек, қажет етпейді деген екен. Так, бұл қандай көлік, достар, давайте комментарияға жазып кетіңдерші. Не көлікке ұқсайды? Но, мысалы, менің ойымша бұл деген қалай гелікке ұқсамайды. Елікке ұқсамайды, так, крузақ па ұқсай ма, әлде бір басқа машиндерге ұқсайды, достар, өздерің жазып кетіндер. Ух, мына жақта да көршінің машинасы тұр екен, ал жүргізіп көрейік. Так, енді телефонды N арқылы аласың, телефонмен де бірталай заттарды басқаруға болады екен, иә. О, қызады, іші Нива сияқты екен, типа, жүгілей ма, басқа бірдеңеге ұқсайды, достар, қараңдар, іші бұл 220-мен жүреді деп қойған, 40-қа әрең барып жатыр ғой, аңырап, ойбай. Менің оң жақ төменді қарасаңыздар, достар, қарныма шыққан болады, және де туалетке барғысы келетін анау, моча деген, яғни моча, и сосын грязь дейді. О, мына жақта бургер бар екен, достар, қарны үші 8%-ға ашқан екен. Так, тоқтаймыз. Йо-майо, бір қатты келгендей тоқтаған қалай кетті. Так, түсік көліктен, мына жерден газ құюға болады. Біздің газымыз 99, масла 99, жүрген сайын 1 литрден кете ма, неппелі 1%-тен кеткен ғой. Ал енді бұл жақта не бар? Бұл жақта бургер бар екен. Бургер. Достар, бургер жақсы көресіңдер ме? Давайте лайктарыңызды басыңдар. О, мынаны жей салайын ба? Адам қарап тұр екен ғой. Мен не деген? О, фри, достар. Ё-майо. О, дауысын қараңдаршы. Мынау деген гаваж, яғни еттің дауысы ғой, майға қайнап отқан. Әлде фри ма? О, чё там қатай, бір клиентке нормально тұру керек қой. Салам алейкум. Не деген бургерлер, қараңдар. Нью дейді, үлкен 1, 2, 3, 4, 5 бургер бар екен. Жарайды, көрейік бургер. Так, достар, пицца жақсы көресіңдер ма? Бургер жақсы көресіңдер ма? Немесе фри ма? Давайте комментарияға жазыңдар, кім нені жақсы көреді екен осы үшеуінің. Так, мен маған келетін болсақ, давай бургер жақсы көреді ғой, бәрі бургер. Вау, $25 дейді, менде $500 бар екен. Банкте $100 бар екен. Алайын ба, достар? Қарным әлі ашқан жоқ сияқты, да? Алайын ба екен, алмайын ба екен? Әй, жоқ. Алмайын, мен әлі алмайым. Мен әлі ақшамды экономдауым керек, достар. Тактика бойынша ойнайық. Мына жерде міне атайым дейді, яғни банк бар екен. Используйте ноутбук, чтобы сохранить игру дейді. Аха, ноутбук пен ойынды сохранить етесің. Мен мына магазинге баруым керек. Мен қазір бұл жақтамын, тіке жүремін, оңға бұрыламын. И түсінікті болды, түсіндім. Көлігімізді қыздырамыз. Сапсар екен, еще бар ғой, бір ұсқынсыз. Басқа түс болмай ма екен, бір андай бір қара, немесе қызыл деген сияқты. Ойбай, мынау скорсқа сал құрсын. Салды ғой. О, так, оңға қарай жүреміз. Түрлі заттар бар, достар. Бұны соңына дейін ойна десеңіздер, сіме лайктарыңызды басып каналға тіркеліңдер. Ал екінші каналда бизнесмен Алик шығады, достар. Скоро шығады. Сондықтан бүгін шығуы да мүмкін, немесе ертең шығуы да мүмкін. Сол үшін смело ол жақтан да күтіңіздер, қоңырау шаны басып қойыңыздар. Так, о, менің супермаркетім осы сияқты ғой. Тоқта! О, сори, мен емес. Короче, мен емес. Так, бұл жерде ноутбукпен сохранить етуге болады. Айттың ғой, неше рет айтасың?
Түсіндік, түсіндік, иә, бас. Тек, банк бар екен бұл жерде? Менің магазинім қасында кім сауда жасап тұрған? Тек, бұл жақтан телефон сатып алуға болады екен? Бұны да түсіндім. Ар жақтағы телефон, міне ноутбук бар екен, достар. Мына жерде сен не сатып тұрсың, жаңа жігітсің ғой сен. $65 дейді, одан да $25-ға бургер жей салмайын ба? Машинам ештеңе болған жоқ па? Жаман соғысты ғой кім? Тек, о, мен супермаркетім, достар. Мынау есігі қайда? Өзім супермаркетімді өзім дауылмай жүрмін. Міне. Вот, оп. Бісміллә. Тек. Кью арқылы мебельдерді орналастыр дейді. Түсіндік. Тек, есігін жауып қояйық. Пока магазиннің іші бос қой. Мына магазинді толтыру керек қой, достар, біздерге. Аха, тек, кью-ді басамыз. А, полка бар екен, достар. Міне. Ой. Мынау менің охранигім ба? Әлде неме, кассирім ба? А, кассир, достар. Баса жоқ, не деген качок? А, жоқ жаңа суретте басқа айтында өлім. Өлім тік қо, сөміріп тұр ғой. Тек, бұны ұзынынан, мынандай зат сатып алу керек қой. Бәсе міне мебель сатып алу үшін мебельдің өзінің жері бар екен. Ванна алуға болады мына жерден. Аха, түсіндім. Тек, енді мына жерден давай мен бүйтіп не қылып қоймайын ба, достар? Кішкене терезеден көрінетіндей қылып қояйын ішіндегі қазір тауарларымды. Тек, мынаны полканы осылай қоямыз. Вот, осылай ма, осы жерге қояйын да, ал қойдым, ой, жаман қояды екен. Тек, мынау полка, можно использовать для надевные продукты дейді. Ага, не дейді, осыр түсінбей қалдым. Надевная ма, сондай бір деңгейге қолданасын дейді. Ал сосын бізде не бар, ноутбук бар, міне парта бар екен, как раз ноутбукке, достар. Бұны қайда қоям, мен на кассирге кетерге жасамасын, пока осы жерде тұра тұрсын менің ноутбугім, достар. Ноутбукпен де біраз заттарды қолдануға болады дейді. Қазір ноутбуктың өзін шығарып алайын. Ноутбук деген ол лаптер ма? А, лаптоп дейді ғой. Лап дейді. Ой, тек. Начните распаковку товар, нажмите F дейді. А, товар келіп тұр ма не маған? Сосын, достар, егер пополнитын запастар, тамақтар толтырғың келсе, Джайверт шопқа бар дейді. Сол жерден аласың екен. Оптым. Бизнесмен деген осы, достар, міне. Қазір клиенттер келе ме екен? Так, ноутбугімді қояйын. А, міне тауарлар, достар. Так, ой, мына ішіне үш заттар шықты. Так, мына жерге қоямыз ба енді? Так, қалай қоямыз? О, міне, достар, қараңдар. О, памперс қонау деген басар жоғы. Так, мынада не бар екен? Вот. Мынада да бірдеңе. Так, екінші этажына қояйын да. Мен күшті ғой. Кеумайым, мынау нелер өзі деген андай. О, мынау не, кофе ма? Үшінші этажға қойсам ұят болады ба? Так, екінші этажда тұра берсін бәрі. Бәрін бүйтіп жинай беремін ба не? Екі объектті қолдана аласың дей ма маған? Йо, мынау деген. Бір-бірден деген жүре беремін ба? Мынау не? Памперс па? Бірдеңе, короче. Иә, мынадан алайын. Короче, енді осыларды сату керек қой бізге. Басқа анадай чипси, мепсилер бар, достар. Оны ертең келесі видеоларда көресіңдер тауарларды. Так, әдемі қылып қояйын мен енді. Былай. Вот, кейбір саудасы шынайы өмірде магазині барлар, менен үйреніңдер. Так, мен мынаны қоямын. Былай. Вот. Енді тағы не жоқ ана жерде? Үштен ба? Так, анадан үшеу, мынадан жоқ екен. Осыны алайын, анадан екеуі тұра берсін. Ну, сия ма ана жерге? Сияды екен, достар. Ал, тауарларым келген. Мынау не, лестница. Вау. Так, покинут дейді. Мәс саған, достар, тағы да бізде кюде бірдеңелер бар сияқты орналастыратын. О, міне, анау стена, достар. Жарайды, стенаны қоямыз, қазір анау мен бірдей қылып алайық. Осылай. Ноутбукпен сохранить етесің дейді. Аха. Енді, так, мына жерде, о, бізде нандай бар екен еще. А, мына түсіндім, достар, мынау туалет, походу. Туалет сияқты, достар, вот. Енді дор дейді, есік, яғни, а, не, туалеттің өзін көріп қалдым. Так, есік қалай ашылады бізде, есік былай ашылсын, достар, вот. Ашылып жабыла ма, қолап отпасын клиенттің төбесіне. Нормально. Так, енді туалеттің өзін орналастыруымыз керек қой, да, мына жерге. Вот, достар, енді қолдану керек. Ойбай, әдемі екен. Так, есігін жауып қоямыз. Магазиннің ішіне туалет салуған қалай кетті. Мына жерге спальни болса енді. Так, мынаны қалай дейді? Покинуть, давай.
А, былай ашуға болады, достар. Так, о, мына ішіне де тауарлар шығып отыр ғой. Давай төбесіне қояйық. А, мынаға лестница керек. Емі, базар жоқ, достар. Көрдіңдер ма? О, мынау деген енді үйге арналған заттар ғой. Порошок, марошок, анау, мынау. Короче, кір жуатын, ойбай, ну қап бар екен, не білем мынау деген. Түрі жаман екен, аха, түрі бар, достар, еще көрдіңдер ма? Надан да екеуін алайық, болды, достар. Енді бізге полка керек, енді оны келесі бөлімдерде аламыз. Так, наны, наны мына жерге қоямыз. Так. Схватить аламыз. Ме, достар, қараңдар. Е-мое, базар жоқ, лестница ма екен? Шынайы ғой. Базар жоқ, шынайы, достар, қараңдар. Вот. Наны да неқа қоямыз. Бойлар жетпей қалсашы, қалай алады адамдар, қазір клиенттер. Ала берем екен. Ой. Так, мен дұрыс тұрып жүрген жоқ сияқтымын осы үстіне. Это нормально. Алайық. Давай. Вот, бұл бір полкын толтырдым, достар. Осындай полк алу керек бізге енді. Так, наны енді мына жаққа хладовка алып тастайық. Ну, типа біздің хладовкамыз ғой. Ой, но таста ішіне. Проверсін. Так, воротын жап. Ага, так, енді ноутбукты шығып көрейік. Мә, мына жерде газетіне киоск алуға болады. А, мына обновление. Короче, обновление, да? Иә. Мына жерде қараңдар. Бір талай зат сатып алуға болады, немесе реклама жасауға болады. Мынау ақшамыз, доходымыз, мынау сохранить игру, достар. Екінші кассасын алуға болады екен, 2,5 теңгеге. Ага, енді бізде не қалды? Бізде ештеңе қалған жоқ қой. Енді бізге нені ашу керек қой? Магазинді. Ашық жеге, келе беріңдер. Магазин ашық. Келе қойыңдар, магазин ашық, супермаркет ашық. Хм, супермаркетке ешкім келмей ма не? Тек, олай болса, мен қазір жаңа Jet Store дей ма қайда? Мен содан нені алып қайтайын? Қазір ол продуктын алып қайтайын. Продукты ол қайда? Продукты деген мына жақта ма? Так, қараймыз дұрыстап. Иә, Jabber Shop деген жаңа артымызда екен, достар. Так, ол үшін біз былай шығамыз. Сосын Estodan өтеміз. Оңға қарай жүреміз екен. Мхм, түсінікті, да? Так, көлігімізді қыздырамыз. Абайла, артым соғып алмайық. Так. Үш көлік жүрмей қалатын сияқты ғой, да? Ема, базар жоқ, ойын екен, достар. Так, L мен фарыңды жағасын дейді. От, бар жақтық. Мына жерде арылдап кетті мына машина. Так, мына жерде спецназдар тұр ма? Ай, абайла, күзет тұр үшін. Е-мое, базар жоқ. Мен таңдады, гаишниктер емес, достар. Күзет тұр, күзет. Базар жоқ. Так, мына жерде Эстодан өтем дедім, да? Мынау Эсто, ой, сенің ішінде Эсто шик қарап тұр ғой, машинаң бұзылып қалсын деп тұрған шығар, маған қарғап. Нейс. Так, бізге магазиннен, міне, газ, осы жерден оңға қарай бұрыламыз дедім. И сосын, мына жерден тағы да оңға қарай бұрыламыз, да? А, продуктілерді еще машинамыздың багажына салып кетіп жатырмыз. Вот, достар, Jabber Shop, яғни Jabber Shop бит. Солай оқылады ғой, әйтеуір ағылшынша білетіндер бар ма? Так, welcome дейді, welcome. Ойбай, соқтың. Тұр, болды. Мхм. Так, ой. Некоторые продукты нужно хранить в холодильник. Они сгниют, дейма, сгниют, дейма. Бірдеңе дейді, короче, ашық кетеді деген шығар. А, мынау холодильник. Холодильник алу керек па? Ол үшін $50 дейма, құдай. Холодильникте тұрмайтын жоқ па бізде? Мынаны қалай аламыз біз? Яблоко. А, ящигімен аламыз, достар. Қараңдар. Продукты тұтпаймыз ба? Так, мынаны қалай ашамыз? Мынаны қалай ашамыз? Ой, көлікке отырып алған дейсіз. Мынаны қалай ашамыз? Артын. Так, перезагрузить дейді. Перезагрузить деген машинаны не қылу, да? Открыть дверь дейді. Нөл дей ма? Нөл ашылмайды ғой. Так, нөлді басайық. А, былай ішіне салуға бола ма әлде? А, болады екен, достар, қараңдар. О, багажын ашпай ақ салып жіберген соң. Так, біздерге не? Мына жерде нені жақсы көресіңдер? Банан ба? Жарайды. Менің магазиніме келіп тұрыңдар, банан бар ішінде. Банан сатам сендерге, міне. Вот. Екі банан алдым. А, бір банан, бір не алдым. Сосын не аламыз? Апельсин аламыз ба? Мандарин, қарбыз бар екен. Давайте, мандарин алайық. Басқа продуктілерге холодильник керек дейді, достар, бізге. Холодильник. Базар жоқ, так. Ой, ну, ішіне салынбай ма не? А, былай сала беруге болады екен. О, достар, машинаның өте пайдасы көп. Мына жақта торт та сатып тұрсың ба не? Лейса, чипсыларың қайда сонда сенің? Чипсыларың жоқ па? Мына жер мынау холодильник емес, да? А, мынау холодильник емес екен, достар. Мына жерде жейтін бірдеңе бар ма? Кілең жаңа менікіндей тауарлар ғой, достар. О, мына жақта
Анда шоколадтар, анау мынаулар бар екен. Так, енді бізге деген не керек? Давай арбуз. Алып қойдым мен $350 дейтін арбуз. Короче, қарбызды достар. Сіздерде қарбыз дей ма? Әлде дарбыз дей ма? Комментарий жазып кетіндер, онда қай қалада сөйтіп айтады, сол үшін сосын сонда жазып кетіндер. Мысалы, Шымкентте дарбыз деп айтады деп. Сондай-сондай бірдеңелер бар еді ғой. Сөйтіп жазып кетіндер. О, мен продуктілерімді алдым. Апарып қалған достар, машинаны қараңдар, жүрмей қалды. Бір екен. Ема түн болды ішедігі. Мен қайда сауда жүріп отырма екен? Абайла, оңға қарай бұрыламыз. Мен дұрыс кеткен сияқтымын ғой достар. Иә, газды көрдім. Так, газдан енді солға қарай бұрыламыз. Вот, мен кәдімгідей машина жүрмей қалды құрттай продуктіге сала қойғанға. Ема базар жоқ. Так, мына жақта манағы источник қарап тұрсың ба, әлі қарғап тұрсың ба мені? Аха, енді былай қарай жүреміз. Йо, қызықты ойын екен достар, маған ұнады. Еще машинамыз бар. Өткендегі ана екінші каналдағы видеодан күшті сияқты бұл деген ойын, бұл ойыннан. Так. Тоқта, мына көршінің машинасы соқтың-ау. Ема аз қалды ғой достар. Аз қалды кәм. Енді мен тасты керек қой. Әу. Братчика бер кел. Эх, тасымайды деп бұны. Так, мен артынан бір есік көрген сияқтым жаңа. Есік сол салатын есік пе екен достар? Қараңдаршы, осы жаққа келу керек еді де грузды. А, міне достар, машинаны осы жерге тыға салмаймын ба? Ой, ана жақтан біреу соғып кетер машинамды. О, мына шаршайды еще достар. Қарын ашты. 41. Сауда өтті ма екен өзі? Дым өтпеген ба не? Еще или ашылу салтанатын жасау керек па екен, а? Мен есікті ашып қойдым, типа. Адамдар келіп жатқан жоқ. Так, артыма қараймыз. Артыма қараймыз. Болды. Тұрмыз. Кешіріңдер. Біреудің бірдеңесін соқтым ба, қойдым. Машина ма? А, неге? Столбыға соқтым ба? Светофор ма? Короче, вот, міне, мына жерге машинаны кіргізу керек бізге. Гаражға. Болды, продукт сынды ғой. Ойбай. Тек, енді. Барын өшіреміз, машинаны өшіреміз. Воротын жабамыз, білмеймін, біз жоқпыз достар. Короче, мынан ашуға болады ғой, тек. Қалай ашады мынаны? Ананы алу керек те, былай. Тек, неқа тастайық, нанды ашайық. Бізде продукты қоятын, мынандай фрукти, жемшидек қоятын зат жоқ ойдым бізде де. Походу базарский қыла берейік, жерге қоя береміз. Короче, қазір тек. Вот. Вот, грязи, еще түрі жаман болып кеткен ана кірлеп біздің адамның. Так, нанды мына жаққа қоя берейік. Міне бізде деген, короче, пак қазақ байский. Мынандай заттар болады. Міне. Вот. Вот. Ал. Енді мынаны қоямыз. Ал. Ей, сауда өтпеген ба вообще? Бауырым. Бірдің өтті ма өзі? Но мане дейді. Ойбу, ақша жоқ мына іштерінде бір екен. Ойбу, сначала поговорите. Джавер дейді. Джавер деген кім? А, Джавермен сөйлесу керек па? Бәсе. Джавер деген жаңағы. Сауданың адамы емес па? А, Джавер деген сол емес па, достар? Так, Джавер деген сол ғой. Иә, достар, Джавер деген жаңағы адам есіме сөйлесу керек па? Немесе сөйлеспеймін бе? Ау. Еу, бойың ұзын ба не, мен не, кішкентайым ба не? Ой, бұ, мен енді. Джаверге барайын құрсын, онда кеттік достар, Джаверге барып қайтайық. Ал достар, Джавердің магазиніне келдік. Джавермен сөйлесейді, о, Джавер, қалайсың, еу. Мә, я доставлю вам товар дейді. Ой, бұ, сен мынан товармен апарасың ба өзің машинамен? Қайдан білейін, мен деген өзім алып кетіп жүрмін ғой. Ой, ондай болғанда қазір жаңа терлемейтін едім ғой. Так, енді. Мынау машина екен ғой да, Джавердікі. Міне, мынаумен тасиды екен достар, бізге өздері тауарды жеткізеді екен достар. О, түн болып кетті дейді ғой. Аха, жарайды, түн болып кетсе онда кетейік. Вот достар, үйге келдік. Мына енді сызған жерді біліп тұрсыңдар ғой өздерің не болғанын жаңа осы видеоның алдында. Кәдімгідей тормоз ұстамай сызып барып ана тасқа жабысып артқа келген соң ғой қайтадан. Так, мен үйім ба мынау? Өзі біреудің үйіне кіріп кетіп жүрмін. Оқтаумен ұрып, әйел қуалап. Так, енді жоғары кетеміз. Өзіміздің жаңа бөлме, ой, туалетке жаңа отырып алдық. Енді бізге ұйықтау керек те, достар. Вот.